Кән, орындала ма, орындалмай ма, Айлин? Вау, шынымен ғой мынау. Сәлем, достар. Сәлем, достар. Біз бүгін Сурет салып жатыр. Сурет салып жатырмыз, иә, демалысымызды тиімді пайдаланып жатырмыз. Иә. Маша, анау медведь бояп жатыр екен, Сырым мен Айлин, иә? Иә. Ана жақта бір қыз жылап жатыр. Сырым, мен мынандай сиқырлы қалам магазиннен сатып алдым. Бұл армандарыңды орындайды екен. Қане, бірге көрейік. Сен қазір не жегің келіп тұр? Чипсы. Мен қазір саламын. Шынымен армандарды орындайды дей ма? Иә. Кән, көрейікші онда чипсыды. Оны салғаннан кейін не істейді? Жібек, салғаннан кейін не істейді? Орындалады. Орындалады ма? Иә. Қазір көрейік онда. Міне, достар, біз чипсыдың суретін салдық. Қазір енді шынымен орындала ма, орындалмай ма, көреміз. Кән, Сырым. Шынымен. Вау, кәні. Шынымен чипсы ғой, иә? Иә. Енді Айлиннің арманы қандай? Тырнақ. Тырнақ. Айлиннің арманын орындаймыз ба, Айлин? Иә. Кәні, әпшесі тырнақ салып береді. Қазір, кәнекей, достар, осындай сиқырлы қалам кім көрді? Айлиннің арманын орындаймыз ба, Айлин? Иә. Кәні, әпшесі тырнақ салып береді. Қазір, кәнекей, достар, осындай сиқырлы қалам кім көрді? Мінекей, достар, тырнақты Мен салып салып қойдым. жатырмыз. Әнекей, ана таң қалып тұрмын әлі чипсыдың тұрғанына. Кән, Айлин, көзіңді жұмып арманда. Кән, шынымен орындала ма екен, орындалмай ма екен? Кән, орындала ма, орындалмай ма, Айлин? Вау, шынымен ғой мынау. Жібек, сен қайдан тауып алдың бұл ручканы? Бұны мен дүкеннен сатып алдым. Өте сиқырлы екен. Дүкенші біле ме екен оны? Білмеймін. Маған айтқан жоқ. Вау, тырнақты қазір жабыстырып аламыз, иә? Кәнекей, достар, біздің каналға тіркеліп, Лайк басып, комментария жазыңыздар. Мә, достар, біз әлі таң қалып жатырмыз, иә, Айлин? Анашым, Сырым, енді сіздің сен чипсыны жегің келмей тұр ма? Жегім келіп тұр. Анашым, енді сіздің арманыңызды орындайын. Сіз не қалап тұрсыз? Мен ше, мынау дубайский мороженое бар ғой, Иә. сондай қалап тұрмын ше. Қазір енді Орындала ма екен, қалай ойлайсыңдар, достар? Білмеймін. Мороженое салып жатыр Жібек. Дубайский ғой, Жібек. Иә. Достар, сендерлер осындай сиқырлы қалам тауып алған кездерің болды ма? Комментарий жазып отырыңыздар. Кән. Кән, отыр, көрсетші. Вау, шынымен. Қарасаң, тағы суреті тұр ғой. Сырым қатты таңғалып тұр ау деймін, иә. Рахмет, Жібек, саған сиқырлы ручка тауып алғаныңа. Енді біздің видеоның астына лайк басып, комментария жазуды ұмытпаңыздар. Всем пока!